осы аптада нұрсұлтан назарбаев пәкістан ислам республикасының премьер министрі Наваз шарифпен телефон арқылы сөйлесті Әңменің негізгі өзегі екі жақты қарым қазіргі жағдайы мен келешегі биыл қазақстан мен пәкістан байланысының орнағанына 25 жыл осы айтулы датамен ел басшылары бірін бірі құтықтады. сондай ақ Наваз шариф нұрсұлтан назарбаевты наурыз айында исламабадта өтетін экономикалық ынтымақтастық ұйымының саммитіне қатысуға шақырды одан кейінгі сөз қауіпсіздік жайына арналды Біркен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшелігі аясында қазақстанның ауғанстан жөніндегі комитетке төрағалығын ескеріп тараптар ауғанстан ислам республикасындағы ахуал жөнінде пікір алмасты бұл елде бейбітшілік пен тұрақтылыққа ішкі үйлесімдікке қол жеткізуді көздейтін ортақ ұстанымдар ортаға салынды естеріңізге сала кетейін ақпанның алтысы күні астанада сирия мәселесі бойынша техникалық кездесу өтеді бұл біркен ұлттар ұйымы тарапынан жасалған ұсыныс яғни әлемдік қауымдастық қазақстан ел ордасын келіссөздер үшін лайықты алаң ретінде таныған соң таңдап отыр себебі астана процесі нәтижелі болды мұны біріккен ұлттар ұйымының сирия бойынша арнайы өкілі стафан мистура мәлімдеді әсіресе жиынға алғаш рет қарулы оппозиция күштерінің қатысқанын тыныштық режимін сақтайтын тетіктердің пайда болғанын атап өтті Astana... астана процесінде оппозициялық күштердің 13 қарулы тобының өкілдері мен сирия үкіметінің мүшелері болды тараптар қанды қырғынды тоқтатуға мүдделі ал оқ атпау режимін сақталуына араб республикасында жаяу әскері бар үш ел ресей түркия иран кепіл болады